Ассалаумағалейкум, қайырлы күн достар. Біздің бүгінгі видео шығарылымымызды бастаймыз. Мұнда газель машинасы. Осыған дизельный мотор салынған. Саньяновтың дизель моторы. Алматыдан Ақтауға жүк алып бара жатыр екен жігіттер. Ассалаумағалейкум. Қалай амансыңдар ма? Осы машина өздері кеше бастап асқан. Ана жер құм болып жатыр ғой. Мынаны алмағанына деме? Алынбай жатыр. Не болды? Бауырым, айтып берсек қысқаша. Қандай жағдайлар болды? Не болды? Перевалда ненің шықпағатаң перевалында. Аха. Машина қызатта радиаторның астында пластмассадан су кетеді. Аха. Сонымен жай Түркістанға дейін келем. Түркістаннан бері қарай шамалы далек жасаймын да. Қызылордаға келем. Қызылордаға келгенде салон радиатор атып жібереді ғой. Одан кейін су қайнайды да. Мынадан ауа айдап тұр. Мына жақ парсылдап қайнап тұр ғой. Головка прокладка кетіп тұр деп ойлап тұрсың ба? Иә, причинасы болып. Аларды өздерің шештіңдер ма? Иә. Қолдан кейін шештік қалғанында. Қолда жетпей қалды, мида жетпей қалды ғой. Зажиганесін осыған келтіріп шешпедің? Жоқ. Әлі мұңжан сен қойдың ба? Кеше қойып қойдық қой біз. Жоқ, осыған қойып, дәл осыған қойып шештіңдер ма? Жоқ, қойып шешкен жоқпыз. Енді? Мына астыңғы мына жерде точка бар екен ғой бір. Соны әкеліп неге қойдық та? Точка жоқ, ояқта, ана аяқтағында ма? Зажиганес дұрыс қойылмаған екен. Зажиганес кетіп қалды ғой. Осы кезде ше. Аяқта ненің коробкасы тұр наған? Өзінің. Газельдің коробкасы. Дизельдің коробкасы ма өзінің? Жоқ, бұда не сияқты? Дизельдің өзінікі ғой? Жоқ, Саньянг. Коробка моторымен бірге. Саньянгтың моторын салған кезінде осыдан 10 жыл бұрын осы моторларды біз бастап салғанбыз. Негізі қаяқтың машинасы бұл? Алматыдан алдым дедің ба? Иә. Шымкенттің жігіті жинап шыққан ғой өзі ше. Газель жігіт өзі салған ғой моторды. Кезінде осы моторларды 10 жыл бұрын газельдің өзінің коробкасына арасына андай планка салып, сөйтіп бірінші біз бастап салғанбыз. Бұл моторлар кезінде біздің Қызылордада автобустарға да салынды. Бұл моторлардың істелмегені жоқ негізі. Осыған кірісеміз. Осы жөнінде толық видеоны шығаратын боламыз YouTube каналға. Лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Головкасын аштық қазір. Мына жерлері өртенген, головка прокладкадан көрініп тұр. Қазір головкадан көрсетіп жіберейін. Мына жер не болып тұр, уже су кеткен ғой головканың бетіне. Мына жерлер өртенген несі көрініп тұр. Көрдіңіздер ма? Судың тамшылары тұр кәдімгі. Иә, міне тұр. Міне су. Енді мынау фургомераларды кеше айтып атқанымыз ғой, мынаны жону үшін фургомераны шешу керек. Клапандардың бәрі шешіледі. Қанша клапандардың жақсы екен, андай отырмаған қатты. Мені клапандар отырып қалған клапандар ішіне қарай кіріп кетеді қазір мынаны ары қарай ше. Клапандары жақсы. Обычно бұларда екінші цилиндрдікі не қылады, өйткені аяқтан прямой. Шаң прямой екінші цилиндрге сұрады ғой. Екінші цилиндрдің клапаны отырып қалады обычно. Енді мыналарды, фургомераларды шешу керек. Бәрін түгелдей. Сөйтіп головканы жондыртуға бару керек. Жондыртып, сөйтіп жинастыру керек. Қайтадан. Сас коллекті бәрі шешіледі ғой. Свече накалдарының бәрі шешіледі.
дымы жоқ қылып В общем, иә. Мынау қызғандікі, қызған мотордікі. Міне мынандай болады. Көрдің ба? Мынау уже накалдар ма? не ғой мынау? Судың датчигі ғой, температураны көрсететін. Мынау уже қызып, Істен шыққан ғой. иә, уже жарамайды деген сөз. Мынау балқыған уже, көрдің ба? Мынау балқығаннан басқа датчик салу керек, судың датчигін көрсетпей қалады мынау уже. Сол. Ассалаумағалейкумдер. Жаңағы дизельный мотор фор камерасын шешіп жатырмыз. Мынандай, Шешілу үстінде арып, мына біреуін шештік. фор камера шештік. Фор Барсынқылар шешілді. шешілді. Фор камера шешілу үстінде. Бесеуінде осылай шешіледі. Міне фор камера деген. Қазір алдағы уақытта көретін боласыздар головканың қалай шығатынын иншалла. Фрезерға жіберейін деп жатырмыз. Фрезер басын отап кетпес үшін ғой. Кейбіреулер клапанды да шешкісі келеді ғой, фрезерға салатын кезде. Шешесің. Иә, клапанға тиеді. Соғысы. Ал, соңғы түйенің жүрегі ауыр демекші. Соңғы артқан түйенің жүрегі ауыр. Қарағымнан өшкен кезде айтатын. Не қалды деп бәрін тыға береді ма? Ана болып қойды, ана болып қойды. Кетпейтін нәрсе жоқ. Бәрі кетеді. Кетіре білу керек. Міне, фор камераның орындары, нагарларында. Міне, фор камера деген мынандай болады. Мынандай направляющий болады. Сосын свече накал мына жерден кіріп тұрады. Жандырады. Солярка Құяды, барады форсункіден. мынау жандырады. Анау не Қыздырады. қыздырады, свече накал. Сөйтіп мына жаққа қыздырып береді де, мына жақтан жануына тездетеді. Свече накалдың қызметі болса. Болды. Ана свече накалдарын бірден тексеріп жіберейін деп жатырмыз. Мына жағын күреске ұстаймыз да. Мынаның корпусын денеске тигіземіз. Любой корпусқа болады. Мына жағын қайсы екен көрінеді. Мына жағын денеске тигіземіз да. Істеп тұр, көрдің ба? Басы қызарады. Ойбай. Мына Аяқ қызарады. мынау істеп тұр. Қолмен ұстама енді оны. Көп ұстамаймын мен, просто шықырласа болды. Искра. Не, мынау істеп тұр, значит, көрдің ба? Ма? Корпусқа тигізін анаған тигізеткен сол бір соң. Мына істеп тұр, көрдің ба? Мына да істеп тұр. Басты түтіндей бастайды. Мына да істеп тұр. Бесеуі де істеп тұр екен. Свече накалдардың бәрі істеп тұр. Мынаның көрдің бе, перегородкасіне су жіберген ғой, мынаған ше, даттанған. 2 мен 3 жіберіп қойған. Прокладкадан де көрініп тұр, өртенген жері көрдің бе? Өртеніп кеткен осы прокладкасы. Головкамыз келді, дайын болып. Где-то 0,60 деді деймін, сондай жамылған. Ендігі жұмыс клапандар дұрыс жұмыс жасамаған. Осыларды бір притирка жасап отырғызып жіберу керек.
бір жағы қарайған. Мынау бірден клапан сәнегін ауыстырып жібереміз. Сөйтіп қайтадан орнына фургомерларын бәрін жинастырып орнына саламыз. Головка прокладканы салып, астын бәрін тазартып дайындап қойдық. Яқта головкамыз дайын. Фургомерасын бәрін салып, клапандарын салып жинастырып қойдық. Енді головканы орнына салып аламыз, соны фургомеран болттарын сол жерден тартамыз. Мыңжан деген жігіт көмекші. Дизельді істесең осындай қарамай бол. Көмекке Мылтықбайды шақырдық. Мылтықбай енді осыны бітірейін деп тұр. Құдай қаласа. Енді ана несін тартып несін жаңағы цебін тартып ал бері қарай. Динамометр кілтпен тартып жатырмыз. Қазір 56-ға қойып қойдық. Нені ал, давай тарта бер. Болды. Болды. Негізі бірінші осыдан бастап тартылады. 1, 2, 3, Центрде тұрған ол. 5, 6. Тарта бер болды. Центрде тұрған ол. Негізі ана кітап бойынша солай. Центрден бастап алып отырған ғой, мына жақтан. Запасым қалсын. Енді бер жағын тартты. Бергіз. Еще. Сол. 22 шпилька болады онда. Общий. Үш рет тартама. Жоқ, іші, сол. 3 рет тартады. Градус. Осыдан градуспен кетеміз. Бір теңестіріп аламыз да. Одан градуспен тартамыз. Қанша градус тартылады сонда? 45 тартасың, 90 тартасың. Неха.
ар жағындағы екеуі енді соңғы. Енді сол порядокпен қайтадан бір тексеріп шық. Болды. Тартылып атқан жоқ, чуть-чуть ғана. Бұл головканың тигіз жатыр дегені осы. Бұрындары мынадай фрезаға салмаймыз, прокладка саламыз да өйстіп бір тартып алып, бұл кезде мынандай динамометрический кілт деген жоқ. Сөйтіп бір тартып алғаннан кейін қайтадан өйстіп тартылса, значит головка ойнап кеткен деген сөз ше уже. Сөйтіп білетін тұғымыз. Осы кезде ролын жатыр. Бұларда баяғыда бір жағдайда болған, блок ойнап кеткен. 2-3 головка ауыстырдық өйстіп. Жіберіп қойып еді прокладка. Сөйтсек блоктың беті ойнап кеткен ғой. Ондайда жағдай болады. Ондай жағдай не істеу керек? Блоктың бетін жону керек. Қазір міне дайындап жатырмыз. Оталдыруға жинастырып қойдық. Сәлек шығарып жатырмыз. Қане, газ баста. Стартер қола. Накал баспа. Стоп. Болды. Қатырыпса 14. Міне. Яқта. Қатыр жүр. Қазір енді накал баспа. Бір стартер қолай бер. Газ бас. Болды. Әдемі нақтан шықты өткен. Накал басшы. Кілтті ашып басу керек па, я? Давай, газ бас, я. Болды. Батыр. Кішкене демалдыр стартерді. Түтін енден шығып жатыр. Мына жақтан. Жаңа құйтып тұрғандар жандырып жатыр. Стартер кішкене демалсын. Кальян. Пока. Кальян жегетіндер келсін бізге. Сәл әргеден. Қане, накалды бас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай, оталдыр. Оталды. Әдемі жұмыс істеп. Оталды. Лайк бас. Комментарий жазып жүреміз. Оталды. Енді алдын бәрі жинастырып, суын құйып, су қыздырып көреміз. Мынандай болып атқылап жатыр. Оқылған.
алдырып сөйтіп дұрыс болмай қалды. Мына жақтан расширительный бачоктан су қызбай тұрып, бір 10 минуттан кейін уже расширительный бачоктан лақтыра берді. Циркуляция жоқ сияқты. Көріп едік, сөйтсек помпа жасамай қалған шығар деп помпаны ашып көрсек, помпа нормально. Енді мынандай шешімге келіп тұрмыз. Бұл мотордың қатты қыздырып алған ғой негізі. Головкасында микротрещина бар деп сондай шешім шығарып қойдық. Головкасын ауыстырып көру керек, бұған басқа головка салып көру керек. Қазір егесімен сөйлесіп жатырмыз. Мүмкін басқа мотор салып жүре ма дәл осындай.